Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта белгілі журналист, публицист, сатирик Ермахан Шайхұлы. Ермахан аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай аға? Көңіл күй өте жақсы. Енді сатириктер өзі маған нөмір бір көңілді жүретін халық сияқты көрінеді. Өзі солай ма, әлде солай емес па? Адам болған соң, пенде болған соң адамның көңіл күйі мұңғы болады. Алматының ауа райы сияқты. Себебі сатирикте адам пенде ғой, ет пен сүйектен жаралған. Мына әңгімені айта кетейін, мына түрік халқының атақты сатиригі Әзіз Нешин бір күні дейді, үйде жылап отырып әңгіме жазын дейді. Жылап отырып көңіл күйім болмай, сөйтіп осы елді қоғамды ойлап, сөйтіп жазып бір басылым қалып бардым дейді, бас редакторына берсем, ол отырып оқи бастағаннан күлді дейді. Көзіне жас аққанша күліп, сөйтіп аунап, тұрып, күліп, сөйтіп барып қолымды алып, осындай әңгімелер жазып тұрыңыз деп жіберді дейді. Сосын мен айттым дейді, бұл қалай, мен жылап отырып жазам, ол шекшілесі қатып күледі деп. Міне, сол сияқты бұл сатириктер ойлап қалуы мүмкін, жұртты күлдірсе, бұл өз ылғи да көңілді жүреді екен. Жоқ, ол қоғамның небір дерттерін, кемшіліктерін көріп, оған өзің жүрегі ауырады оның, жаны ауырады. Содан кейін барып, соны қалайда түзеудің жолы. Сөйтіп барып, оны жарыққа шығарады. Соны түзелсе ме екен, мына кемшіліктерді түзету мақсатында жазылады ол сатира деген. Мейір бір жағы күлкі. Бұл енді кез келген нәрсенің беру формасы, әдісі. Біреу шын мәнінде егіліп, жылап отырып жазуы мүмкін. Солай қабылдасын деп, а біреу күлдіріп отырып, сынап отырып, соны түзету мүмкін. Яғни, бұл енді әдебиеттің жанрдың бір белгілі формасы, әдісі, тәсілі деп ойлаған дұрыс шығар. Ермахан аға, жақында ғана Әріптер әлемі атты кітабыңыздың жарық көргенін білеміз. Біздің студиямызға да бір данасын мен ала келген екенсіз. Бұл өзі қандай кітап? Осы туындың жайлы бір өзіміздің аузымыздан естіп. Бұл енді кітаптың әр нәрсенің өзінің бір шығу тарихы себебі болады, бір дүние түрткі болады. Мынау енді өзіміз сатира жазып жүргеннен кейін, мынау телеарналарды көріп отырып, көбік сериалдарды көрдік. Сонау 2006-2007 жылдар солар көбейіп кетті. Солар әптен жанымызға батқан соң, кідан басталатын тек қана. Осы көбік киноларды сынайтын кі деп бастап, содан бір не жазып шықтым, Әріп әлемі. Енді ол көп болмау керек, бір 50-60 жолдық тақырып. Бірақ сол жерде тек қана киноны сынап, киноны аяқтадым. Содан артынша лесала сол бір жұманың ішінде қыдан басталатын, құдаларға арналған. Сол қыдан басталатын, құдаларды күту туралы тағы да бір әзілге жақындау. Өзіміздің қазақ халыққа, ұлтқа жақындау, соны құрастырып жазып шықтым. Сонымен ол жылы жауап қоя салғанбыз. Сон арада біраз жылдар өтті. Мына Мағауия деген балам Жүргенов атындағы өнер академиясына оқуға түсті. Сонда бір ұстазы емтиханда айтыпты, мына дайындалып келіңдер, емтихан аламыз. Соған бір әріптен тұратын мәтіндерді іздеп, тауып, жаттап, немесе жаңылпастар деп. Сонан балам айтады, сізде бір әріптен жазылатын бар сияқты еді ғой. Бар деп жа кіммен қыны бергім. Сонымен олар сабаққа алып кетіп, ұстазы көріп, содан жата жабысыпты. Ойбай, әкең айтшы, мынау бізге керек дүние екен, осындай әріптерден тағы да бізге жазып берсе деп. Содан бастап шындап қолға ала бастадым. Содан бір күні бір ауырыңқырап жүріп, емханада жаттым. Сол емханада бір 10 күн жатқанда құр жатпайын деп, 10 күнде бір 4 әріпке жазып шықтық. Содан бастап енді шындап келгенде осы 1,5 жыл, 2 жылдың көлемінде осы әріптермен ауырып, әріптермен айналысып, қазақта 42 әріп болса, соның 25-іне дыбыс үндестіктерін, мәтін мәнін осы бір-біріне үйлестіріп, сәйкестіріп отырып жазып шықтық. Мені осы бір жұманың көлемінде тасқа басылып, жарыққа шықты. Бәрекелді аға, құтты болсын.
Аға, енді ондай кітапты жазу үшін бір кәдімгі үлкен жаңағы тілдік қор қажет шығар адамға. Әлбетте, тілдік қор қажет. Бір әріпті жазу үшін кейде айлап уақыт кетті десем, біреу сенер, біреу сенбес, шын мәнінде. Ал енді ол бір әріппен тұрады екен деп, кезгеген сөзді әп келіп тықпалай беруге тағы болмайды. Ана тақырыпты алған соң, кезгеген мәтін сол тақырыпты ашып тұру керек қой. Мақсат сол. Сонымен қоса, мынау өзіміздің көне сөздер, соларды қайта тірілтіп, жаңғыртып отырып. Ал енді ол көне тілдерді біреу түсінеді, біреу түсінбейді мән мағынасын. Біз оныта елеп ескеріп отырып, соңында сол түсініктемесін беріп отырдық, тіпті кейбіреулердің суретін беріп отырдық. Ол енді біздің мектеп қабырғасында жүрген болашақ жастардың өзіміздің қазақ тілінің құнарын ертең түсініп отыру үшін, соң байлығын жете біліп отыру үшін біз соны әдейі суреттерімен, түсініктерімен қоса бердік. Аға, әр әріпке бір шамамен қанша сөзден тауып отырдыңыз? Ең көбі, қазір жолымен айтсақ, мына журналистика саласында жолымен есептейміз ғой. 150 жолға дейін барды. Мысалға, Ш, Т деген әріптер, Б деген. 120, иә, 1.5 бетте яғни. Мына компьютерлік бетмен тергенде 1.5 бетте болғандары бар. Ал қалғандары бір абзацтың көлемінде. Бәрекелді аға, құтты болсын. Бір елге пайдалы еңбек болды деп үміттенеміз аға. Рахмет. Аға, сіз журналистсіз, жаңағы айтқанымдай публицистсіз, сатириксіз, журфакта дәріс оқыған ұстазсыз. Бірақ жалпы Ермахан Шайхұлы десе, біздің есімізге бірден сатирик түседі. Осы сіздің көңіліңізге тимей ме? Жоқ, көңілге тимес, бірақ неге тек қана сатирик ретінде? Мен соны дәлелдегім келіп, мысалы жарайды, сатираны біз сонау мектеп қабырғасында жүргенде жаза бастадық қой. Мүмкін содан бастап танылғандықтан бекен. Содан кейін ең алғашқы жинақтарымыз ауыз тие отырыңыз, біртүрлі кітап, жатыватар, мұрауың жын деген, солардың барлығы, қазіргі қазақ сатирасы, солардың барлығы, яғни сатира саласында шықты кітаптарым, ең алғашқы. Содан кейінгі ең алғашқы шығармаларым, мынау Ара журналында, Жасалаш газеті, яғни бұрын біз мектеп қабырғасында жүргенде Лениншіл жас болып аталатын. Сол кезде ол сүзген сөз деген сатиралық бет болатын. Сосын мынау социалист Қазақстан дейміз, қазіргі егемен Қазақстан. Соның мүйіз тұмсық деген сатиралық беті болды. Содан кейін мына Қазақ әдебиеті газетінде Қожа Насыр Қоржыны деген бет болды. Жаңа айтып, Ара журналы, барлық газет журналдарда сатиралық мүйіздер болды. Сол сөздің шыны керек, сол мектепте жүрген кезде осы бүкіл газет журналдарға шығармаларымыз жарық көрді. Сол енді мектеп қабырғасында жүрген. Сондықтан бекен барлығы мені сатир ретінде қабылдайды. Бірақ енді осыны жоққа шығару емес, тек қана мен сатира жазбайтынымды, менің жаңағы балалар әдебиетінде де шығармаларым бар екен. Мен мысалы балалар әдебиетінде жазған ең алғашқы шумақтарым, өлеңдерім, жаңылтпаштарым Қазақстан пионері, пионер журналдарында шыққаны бар. Мысалға, соны жинақтап отырып, осы күні кеше 2010 жылдары ғана Шылдыр шүмек деген атпен шығардым. Бірақ мен оға дейін оларды шығармаппын. Сатирик дегенге көп көңіл аудармаған біз ба. Кейін ойлайын, бұлдың бәрі шындап келгенде, бұл менің мектеп қабырғасында өзім бала болып жүріп жазған шығармаларымды сол кейін шығардық. Сол қазір Шылдыр шүмек деген жеке жинақ болып шықты. Мысалға, мынау Әріп әлемі де, мысалға, тек мені сатирик ретінде емес, бұл жерде енді балалар әдебиетіне де жақындығымды байқатса керек. Аға, жылдың үздік сатира аталымы бойынша Алтын қалам әдеби байқауының жеңімпаз болғаныңызды білеміз. Жалпы үздік сатираға лайықты болған осы шығармаңыздың сіздің өзге еңбектерден қандай артықшылығы бар деп айтар едіңіз өзіңіз? Мұны сұрап отырған себебім, жалпы қазіргі сатирада не бағаланады? Не құрметтеледі? Ол қазіргі сатира болсын, бұрынғы сатира болсын, негізі кез келген шығарманың қысқада нұсқа болғаны, азда саз болғаны, маңызды. Ол кез келген шығарма сонысымен құнды болады.
кез келген шығарманы созып алып, көбік сөзбен, құр сумен толтыра беруге болады. Ал енді шындап келгенде шығарманы қысып, сығып, аз сөзбен көп нәрсе айтуға да болады қысқа нұсқа. Ал енді бұл тек сатираға тән нәрсе емес. Әдебиеттің, журналистиканың кез келген саласында көп сөзділіктен арылу керек. Кез келген жерде қысқа нұсқа айтып, бұл өзі қазақ емеурімен ақ біраз нәрсені айтып тастаған ғой кезінде. Біздің негізі қазақ халқына тән қасиет бір ауыз сөзбен, бір ауыз мақал мәтелмен біраз нәрсені айтуға болады. Мынау не дейді, бір романға жүк болатын дүниені мүмкін бір-екі шумақпен де қайырып тастауға болатын шығар. Тіпті бір-екі ауыз мақал мәтелмен. Ал енді кешегі өзіңіз сұрап отқан сатира, үздік сатираның алған себебі де мен ол жерде мағынасын майысқан мақалдар дейді. Мына мақалдарды қазіргі заманға лайықтап бір ауыз сөзбен сынаған тұстарымыз болды. Мүмкін сол жағы ескерілген шығар деп ойлаймын. Аға, бізді осы сатира күштілердің қаруы деп оқытты ғой енді. Кәдімгі Темірбек Қожакеевтің сөзі. Сонда сатира несімен күшті аға? Бір басқа қалам иелерінен, басқа жанрлардан бұның не артықшылығы бар? Сатираның артықшылығы жаңа айттым ғой, өте көп деп. Мысалға, сатираны мен қазір бірақ сізге несін алайын. Бірақ жанрымен жауап берейін. Мысалға, сіз бір қаламгерді, мейлі ол, кім бол, маңызды емес. Соны сынағыңыз келіп отса, сынағыңыз келгенде оның жеке басына емес, оның шығармасына. Сіздің көңіңізден шықпады. Ал енді соны сынау үшін бізге міндет түрде жаңағы пародия жанры осы тап тұрмайтын құрал. Керемет әдіс, тәсіл. Мысалға, мен қазір бір ақынның, мейлі ол атақты ақын болсын, басқа ақын болсын, шығармасын мен көңілімен шықпаса, оны жаза білмесе, оны енді үлкен жинақтарға, газет журналдарға тықпалап, оны елге қарай жайып атса, енді оны біз сылып тастау керек қоғамнан. Ондай шығарманың қажет емес. Сол кезде қалай жазу керек? Оны сіз қазір журналист ретінде бір газетке жазып, мынау өлең емес деп тастасаңыз, ол енді өте қоймайды. Ал енді осыны тұрмыстық кәдімгі пародия ретінде, әдеби пародия ретінде жазсаңыз, сол жаңағы автордың шумағын, буынағын сақтап отырып, ұйқасын сақтап отырып, сөйтіп тұр өзіне қарсы жұмсасаңыз, айтайын деген сыныңызды. Онда жаңағы автор сізге қарсы мен дәу айтамайды. Сен өзің жазып көр осындай өлеңді деп айта алмайды. Сіз жазып отырсыз. Сол формада, сол ұйқаста беріп отырсыз. Және оның қай жеріне келіспейтініңізді, қай жерде олардың бұрыс кеткені барлығын нақты айтып отырсыз, көрсетіп отырсыз. Сондықтан ол сізге қарсы мен айта алмайды. Бұл жерде сіздің жаңағы сатираның ұтымды тұсы. Ал енді кез келген жаңа айтып отырмыз ғой, сынаған нәрсе кезде бұл қазақ күлкіден анау қорқан. Әзіл қалжың деген ол күлкімен әзіл әжуалау деген. Қазаққа барлық нәрсе қорқпауы мүмкін, ал елге күлкі болудан қорқады. Мына Сейіт Кенжахметов ағамыздың сөзі бар ғой, күлдіре білу өнер, күле білу өмір, күлкі болу өлім дейді. Яғни өлім. Яғни енді елге, халыққа, күлкіге қалмас үшін ол жаңа сіздің сатириктердің сынағанынан басын ала қашады. Бұл сынамас екен деп. Сатирик дегеніміз өзі бір әдебиет сыншысынан кем болмау керек дейсіз ғой, кәдімгі сөзіңізден ұққан. Ол дұрыс айтасыз, сатирик болғаннан кейін ол өзі соған лайықты болу керек. Ол өзі білімі де, жасына отқан адамдар тисе терекке тимесе бұтаққа деген сын жүрмейді еш жерде. Кез келген жерде оның көзін жеткізіп, бірақ ол сатира болсын, сын болсын, сықақ болсын, ол сын сөйлемей, мін сөйлемейді дейді ғой. Ол сыныңыз шын болу керек, шыныңыз сын болу керек. Яғни ақылға сиымды болу керек. Біреуге ол жақтым күйе, тисе терекке тимесе бұтаққа деген сын болмайды. Аға, осы сатираңыз арқылы, жаңағы пародияңыз ба, эпиграммаңыз арқылы ма біреуді ренжіткен кезіңіз болды ма? Енді арнайы бетіме кеп айтқаны жоқ, бірақ енді пародияны біреу сынап отса кім ренжімейді? Оны ренжігендер болды. Мен студент кезінде оқып жүргенде атағы жер жарған атақты ақын жазушылардың шығармаларын, тіпті қазақ поэзиясының антологиясына кіріп кетіпті бір-екі шумақтар. Солардан суырып алып қазақ әдебиетіне, ара журналдарына бергем, жарық көрді. Лениншіл жасқа шықты.
Сол кезде тіке өзіме келе қойған жоқ, бірақ біреулер арқылы реніштерін білдіріп жібергендер болды, естідім. Ал енді эпиграммаларды саласына келсек, эпиграмма саласында ешкім ренжіген жоқ. Мына Кәукен Кенжетаев деген ағамыз, мына эпиграммамда бар, кітапқа да шықты, көзі тірі кезінде газет журналдарға шықты. Ең алғаш шыққан кезде Кәукен Кенжетаев ағамыз үйіне апарып бердім. Ол кісі қуанып, риза болды. Аға, сіз жаңа айтып қалдық қой, журфакта сабақ бердіңіз. Осы жаңағы сіз айтып отырған аға буын сатириктеріміз бар ғой енді. Көпен ағамыз болсын, Толымбек, Үмбетбай аталарымыз болсын. Осы жас сатириктер кімдер деген кезде осы бүгінде өзі 40-қа жақындап қалған Қанағат Әбілқайырды айтады ағамызды. Жаңа журфак дегеннен шығады аға. Бір шәкірт тәрбиелей алмай қалған жоқсыз ба өзіңіз? Ізіңізді басып осы сатира жолын қуатын. Жоқ, мен енді қолымнан келгенше тырыстым. Әлі де сол жолда келе жатырым деп ойлаймын. Журналистика факультетінде сабақ беріп жүрген кезімізде Темірбек Қожакеевтен кейін мына сатираның арнаулы курсын жүргізуді маған жүктеді. Сол күннен бастап сатираның теориялық негіздерін шәкірттерге оқыттық, үйреттік. Сонымен қатар мен сол кезде Жасалаш газетінде бір түрлі бет деген сатиралық бет жүргізетінмін. Енді бұл енді маған өте оңтайлы болды. Бір оқпен екі қоян ату деген сияқты. Яғни шәкірттерді тек қана сатираның теориясымен ғана емес, практикасында үйрету мүмкіншілігі туды. Енді осы мүмкіншілікті пайдалана отырып, шәкірттерге біз тапсырма бердік. Бірінші мысалға фелетонды өттік па, эпиграмма, пародия өттік па, сол жанрда барлық шәкірттерге бірдей тапсырма бердік. Сөйтіп олардың ішіндегін іріктеп, жарайтындарын жаңағы бір түрлі бетте жарайлап отырдық. Бұл енді студенттерді қанаттандырып отырды, шабыттандырып отырды. Міне сол кезде шыққан шәкірттеріміз деп айталам, Қанат Ескендіріп, Қанағат Әбілқайыр ең алғашқы шығармаларын негізі беріп отырдық шығармаларын. Бейбіт Сарыбай, Олжас Қасым, Асхат Қылышбеков. Мысалы қазір елге танылып қалған, жаңа өзің айтпақшы, 40-тан асып қалған сатириктер, немесе Қанат Ескендіріптердің өзі қазір бір-екі жинақ шығарып үлгерді. Міне солардың барлығы ең алғаш біздің университетте оқып, біртүрлі бетте, одан қала берсе мына Айқын газетінде Жатыватар деген беті аштық. Соған бүкіл шәкірттердің шығармаларын беріп отырдық. Сонда қазір шәкірттеріміз көп, Құдайға шүкір. Сатирадан бір жалпы күлкі, әзілге ойысақ. Осы қазақ үш арсыздың біріне күлкіні жатқызады. Осы біздің қазіргі қазақ қоғамында осы арсыз күлкі қаншалықты көп? Немесе бар? Арсыз күлкі бар, өкінішке орай. Ал енді кейде өзіңіз бір жерде күлуге дайындалып отырып, әсіресе ол енді мынау соңғы кезде саңырауқұлақтай жауыннан кейінгі қаптап кеткен әзілдоспақ отауларына қатысты. Ол енді қайта-қайта айтыла беріп, жауыры болған тақырып негізі. Біз енді осыны сонау 2000 жылдың басынан бері әлі айтып келе жатырмыз. Қазақта сатира жоқ, сатира жоқ, өлген деп. Оны біз сатириктер қауымы жоқ, өлген жоқ, ол бар. Құдайға шүкір, жарық көріп жатыр деп айтып келе жатырмыз. Бірақ әлі де болса айтамыз. Неге? Менің өзі бір ойымнан кетпейтін, осы бір түзелсе екен деген бір ойым бар. Соны әлі бүгінде айтқым келеді. Мынау біздің әзілдоспақ отаулары сол біздің сынымызды назарға алмай келе жатыр, қорытынды шығармай келе жатыр. Кез келген шығарманы жаңағы ошақтың үш пұты сияқты үш таған дегеніміз бар. Осы үш таған бүтінделмей, түзелмей, мына біздің сатираның көші алға жылжымайды, бағы ашылмайды. Жаңағыдай өзің айтпақшы, арсыз күлкіге тап боп келе беретініміз сондықтан. Ол жаңағы үш пұт деп отырғанымыз сол автор, сосын актер, сосын режиссер. Кез келген шығарманы ертең елдің алдына, халықтың алдына шығатын болғасын, сахнаға шығатын болғасын, оны әптен пісіріп, електен өткізіп барып өткізсек, сонда жаңағы күлкіз, арсыз күлкі болмас еді. Ол үшін жаңағы автор өзінің шығармасын жазып кеп,
режиссерға беріп, режиссер екеу қай формада, қалай береді, ақылдасып, егер жаңағы кемшілік тұстары болса, алып қосып, түзеп, күзеп дайындауға болады ғой. Содан кейін актерға беріп, ол актерді ойнағаннан кейін тағы да бір ойлар туындауы мүмкін. Сөйтіп қосып барып, пісіріп барып шығарса сахнаға. Вот, міне сол кезде ғана біздің сатирамыздың сапасы артар еді. Күлкіміз қоюлана түседі. Қалжыңдарымыз жаңадай арсыз күлкілерден арылатын едік. Біз сонда қазір неге күліп жүрміз қазір? Мынау енді жаңағы айтып отырмыз ғой, біз сатираның да беру тәсілдері болады, формалары болады әртүрлі. Осыны игере алмай жатырмыз ба? Мысалға, мынау орыстың сатираларын алып қарасаңыз, тіпті бір авторлар қалтасына умаз-умаздап қағазға жазып келіп, елдің алдында тұрып, сол қағазды ашып та оқып күлдіріп кете береді. Бұл да бір әдіс тәсілдердің бірі шығар. Ал енді менің қазір бір көңілімнен шығатыны, мынау әзіл әлемі Тұрсынбектің. Оған неге күлеміз? Тұрсынбектің бұл өмірден ойып алып отырған сияқты материалдарды. Яғни, мына күнделікті біздің тіршілікте басымыздан өтетін оқиға болғасын, соны адам өзін өз көріп отқаннан кейін сахнада, содан кейін күліп отыр. Себебі біздің қоғамға, яғни сатира ілесіп келе жатыр. Ал қай уақытта арсыз күлкі пайда болады? Ол біз басқа бір шетелдің, мынау орыстардың басылымдарында, немесе сахналарындағы анекдоттар, сол өздерінің, яғни орыс ұлтына ғана менталитетіне тән күлкілерді біздің қазақшаға, яғни қазақ тіліне әкеліп бұрмалап тықпалаймыз. Сол кезде сәл ершілеу кететініміз сол. Міне, яғни біздің ұлтпен ана ұлттың арасының өз әр ұлттың өзінің бір күлкісі бар. Әр қоғамның, тіпті бір үлкен мемлекеттердің. Қай ел, қай қоғам, олардың өз күлкісі әртүрлі болады. Сондықтан сол күлкіні алып келгенде, тіпті алып келгеннің өзінде біздің ұлтқа сәл бағындыру, қышамда соған қала лайықтау керек сияқты біздің мінез құлқымызға. Мысалға жа, грузиндердің өзінің бір әзілдері бар. Оны сіз на грузин әзіл деп айтпайық айтсаңыз, сіз содан байқауыңыз мүмкін. Әй, бұл на грузин әзіліне сәл жақындау екен деген сияқты. Мына орыстың әзілі ғой. Мысалға жаңағы соңғы кезде біз қарап отсаңыз, енелерді көп сынап кеттік. Бұл енді шын мәнінде біздің енелердің сондай болғандығынан емес. Шындап келгенде біздің еліміз, қазақ халқы енесін өзінің екінші анасындай көреді, құрметтейді. Қашан көрдіңіз енеңізді біздің алып салып жаңағы сынға алып отырғанымызды? Бұл жаңағы белгілі орыстан келген тақырып. Соны біз жаңа өзімізге ықшамдап, лайықтап тықпалап атырмыз зорлықпен. Оған біз шындап келгенде арсыз күлкі, кейде күлкің келмейді, жылағың келеді. Аға, неден қорқасыз? Өмірде негізі 200-ліктен өмірде, сатқындықтан, өзі табанының бірі жоқ адамдардан қорқам. Олар ертең кез келген уақытта қоғамды да, елді де, отанды да сатып кетуі мүмкін. Табанының бірі жоқ деп қазақ айтады. Өзінің кез келген адамның өзінің бір бағыт-бағдары, мақсат, мұраты өзінің бар адам, ол өмірде ешқашан адаспайды. Ол қашанда жол табады. Ал жаңағының табаның бірі жоқ адам кім не айтты, кім не істеді, соларға еліктеп, соларға түлкі сияқты бұлтаңдап жүргендер, олар өмірде қатты адасады. Яғни өзінің пікірі, көз қарасы жоқ адам жақсылық емес. Мен солардан қорқам. Неге қарап қуанасыз? Неге қарап қуанам? Мен қазір жастарға қарап қуанам. Қазір өсіп келе жатқан. Себебі оларға жасалып атқан мүмкіншіліктер бар, мүмкіндіктер бар. Олардың нағыз тәуелсіз елі бар қазір. Ұлты бар, халқы бар. Мен осы ұлттың өкілімін, осы халықтың ұрпағымын деп айта алады. А баяғыда ондай болды ма? Баяғыда айта алмайтын. Мен қазақпын деп баяғыда көкірек ұрса, мына ұлтшыл деп жетектеп алып кететін. Ит жеккенге жіберетін баяғыда біздің аға ұрпақтар солай жалтақтап күн кешті.
қазір үйтіп айтамайды. Сізге мүмкіншілік бар. Сіз өз ұлтыңыздың патриотысыз. Жазыңыз, мақтаңыз. Сол ұлттың салт-дәстүрін, тілін, әдет-ғұрпын, мәдениетін насихаттаңыз, елге танытыңыз. Мүмкіншілік бар ғой бізде. Бар. Жазыңыз, өзіңіз үлгі көрсетіңіз, ісіңізбен дәлелдеңіз. Құдайға шүкір. Содан кейін мынау біздің жастарымыздың қазір дінге бет бұрды. Міне, осы жағынан да бір қатты қуанамын. Қазір кез келген мешітке барсаңыз біздің жастар жүреді. Баяғыда біздің кезімізде мешітте тек қана ақсақалдар жүретін, қариялар жүретін, зейнетке шыққан. Жұртта қоғамда сондай ой қалыптасты. Мешіт деген тек қана қариялардың орны сияқты. Қазір олай емес. Қазір кез келген жер болсаң жастар. Міне, жастар оянды. Но бұлардың рухы күшті қазір. Қазір кез келген кішкентай мектептің оқушысын алып шықсаңыз, қолын жүрегіне басып тұрып, әнұран айтады, соны тыңдайды, соған көріп қуанасыз. Ал қандай өкінішіңіз бар? Мынау Абайды айтқан ғой, кезінде қолымды уақытынан кешірмедім дей ма, ол кез келген адамда өкініш болады. Әттең-ай, мен сәл жастау болсам, осылай істер едім, осылай бітер едім дейді ғой. Сол сияқты, ол армансыз адам болмайды, ол арман бітпейді. Ал егер дәл қазіргідей не болса, сол біз анау бала кезімізден бастап әлі де оқыр едік қой. Сәл біз кештеу кеп қалдық па? Мынау мен қазір жастау болсам, тілді меңгерер едім қайтадан. Тек қана бір тілмен емес, 4-5 тілмен болса, қазір біз бұдан да рухани байлығымыз мол болар еді, көп болар еді. Көбірек ізденетін едік. Әттең-ай, анау жастау кезімізде босқа жібере алған уақыттарымызды, соны мазмұндырақ қылар ма едік деген сияқты. Сондықтан қазір қайтадан жастық шақ берілсе, біз ендігі өмірімізді мәнді мазмұнды қылып өткізуге тырысар едік. Ал қандай арманыңыз бар? Арманымыз ең бірінші, мынау тәуелсіз еліміз аман болса екен, тыныштықта болса екен. Мына қазір көріп отырсыз, дүние жүзінде қандай мемлекеттер жоқ болып кетіп жатыр. Қандай ұлттар, тілдер жоқ болып кетіп жатыр. Сондықтан мынау біздің тәуелсіз еліміз ең бірінші бейбітшілікте өмір сүріп, дамып, жаңа елбасы айтпақшы, үлкен-үлкен алдыңғы қатарлы озық мемлекеттердің алдында болсақ, бізде елімізде барлық жағынан жерімізде, қазба байлықтарымызда жетеді. Ұлтымыздың сапасын арттыруымыз керек, санын арттыруымыз керек. Сол жолда мәнді де мазмұнды ғұмыр кешуіміз керек, және еңбек етуіміз керек. Бүкіл халқымыз оянып, осы халқымыздың әлемге атын шығару жолында бәріміз бір кісідей жұмыла жұмыс десек, сонда біз бақытымызға жететін, бақытты ел деп тұратын мәңгілік елге қол жеткізер едік. Рахмет Ермахан аға. Осылай Асыл арнаға келіп, ашылып әңгіме айтқаныңызға алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Өздеріңізге де рахмет. Мынау Асыл арнаның осындай мүмкіншілік беріп отырғанына және осы арнаның бүкіл еліміз, халқымыз үшін үлкен мәдени, рухани азық беріп отырғанына мыңда бір алғыс айтамын. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет аға. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейман болған белгілі журналист, публицист, сатирик Ермахан Шайхоұлы. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ ұлттық апталығының алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар. Рахмет аға. Рахмет.